Қайырлы күн, қадірлі көрермен, тікелей эфирде Түркістан 24 студияда Ақтарига Мухаддас. Тасқын судың кесірінен Атырау облысындағы Сарыөзек арнасының бойындағы шаруалар қауіпсіз аймаққа көшіріліп жатыр. Қазір Бестал ауылына тасқын қаупы төніп, шаруалар жайлаудан малын айдап әкетті. Ал Соколов арнасының бөгеттерін құтқарушылар күні-түні нығайтып жатыр. Айта кетейік, бұл арна Атырау қаласының басты қорғаныс құрамы. Жағаны 30-ға жуық арнайы техникамен 100-ге жуық азамат тәулік бойы бекітіп жатыр. Қазіргі таңда жайықтың суы аудандарда төмендеп, Атырау қаласында көтерілгені байқалады. Еді, Соколов каналымыздың жаңа валы осындай жаңа үлкен толқын келіп жарылып қалды. Қазіргі уақытта қала қауіп жоқ, оның бәрін үлкен бір бассейн болып судың жайылмада жиналып тұр. Ал енді біздің акцент осы көпірінен бастап жайыққа дейін осы балымызды күшейту, себебі осы балдың осы судың қарқын өте үлкен, осы судың деңгейімен жұмыстанып отыр. Кенеден сақ болыңыз. Бір ғана Түркістан қаласында жыл басынан бері 17 адам кене шақты деп медициналық көмекке жүгінген. Түркістан қаласының эпидемиологиялық дәрігерлері әсіресе кененің Конго қырым геморрагиялық қызбасы ауруынан сақ болуға шақырып отыр. Көктем жаз айларында кенелер жердің бетіне шығып жан жануар мен адамды шағады. Негізінен кене қора жайларда көк шалғында көп дейді мамандар. Түркістан өңірі аса қауіпті жұқпалы аурулар, оның ішінде Конго қырым геморрагиялық қызбасына қолайсыз аймақ болғандықтан медициналық қызмет көрсететін ұйымдарда ауруға эпидемия қарсы тұрғындар арасында профилактикалық шаралар жүргізіліп жатыр. Геморрагиялық қызба кезеңі басталғанға шейін, эпицезон басталғанға шейін біздің емхананың тарапынан телевизияға, жаңағы газеттерге барлық мақалалар беріліп отырады. Емханамыздың тарапынан семинарлар өткізіліп отырады. Осы уақытқа шейін 2 рет семинар өткізілді. Ол жерге 804 маман қатысты. Оның ішінде 165 дәрігеріміз, орта буын және кіші қызметкерлеріміз бар. Барлығына түсіндірме жұмыс жүргізіледі. Түркістан қалалық емханасы бойынша осы күнге шейін 17 жағдай анықталды. Кенемен жанасу жағдай анықталды. Оның ішінде 14 күн айтқандай 14 күн бақылау жүргізілді. 15-інің бақылауы өтті. Ешқандай ауру анықталған жоқ. Екеуінің бақылауы әлі жалғасуда. Ақтауда коммуналдық кәсіпорын халықтың 34 миллион теңгеден астам қаржысын заңсыз жинаған. Прокурорлар тұтынушыларға коммуналдық төлемдердің негізсіз есептелгенін әшкерелеп, Каспий жылу су арнасы мекемесін ақшаны кері қайтаруға міндеттеді. Тексеріс кезінде қалаға жылу берілмеген күндергіде коммуналдық төлемдердің есептелгені анықталды. Прокурорлық қадағалау актісімен 11 мың абоненттің дербес шоты қайта есептелген. Заң бұзған жауаптылар тәртіптік шараға тартылды. Коммуналдық мекеме жылу мен судың ажыратылған күндерін есеп қисаптан сызбаған, ол күндерге де ақы алып отырған. Біздер тексеру кезінде коммуналдық апаттардың уақытын, мезгілін дәлме-дәл анықтап шығардық. Жауапты тұлғалар тәртіптік жазаға тартылатын болады. Түлкі бастық 20 жылдық түлектер ұстаздарына құрмет көрсетіп қана қоймай, мұқтаж отбасыға баспана сыйлады. Тұрар Рысқұлов ауылындағы үш бірдей мектепті 20 жыл бұрын бітірген түлектер осындай тосын сый жасады. Баспаналы болғандардың бақытты сәтін Нұрдәулет сізді айтып берсін. Көптен күткен баспанаға қол жеткізгелі Абдуллаевтар отбасы толқып, тіпті қуаныштан жылап жүр. Бәлкім бала жүректері енді пәтерден пәтерге көшіп, қиналмайтындарын сезді ме? Жоқ, аналарының жылағаны батты ма, бүлдіршіндер де көз жасын тия алмады. Расында енді кен, қиын да жағымсыз кезеңнің бәрі артта қалды. Абдуллаевтар отбасы бұл күнді көп күтті. Көп балалы отбасы бұған дейін тек пәтер жалдап күнелтіп келген. Енді ауыл мектептерінің 20 жылдық түлектерінің арқасында 5 бөлмелі, жиһазы мен жабдығына толы үйге кіріп отыр. Одан бөлек қорасы мен сарайы да бар. Негізі пранк жасаған ағай кеп, өркен ағайдың өзі кеп. Осы жасқан, біз отқамыз квартирада. Біз сатып алатырмыз деп пранк жасадылар. Сөйтіп, жеті бала шағаңыз бар ма деп, ия дедім. Күйім жұмыс істей ме деді. Строй күстейтін еді. Сөйтіп күйімі звондап кеткеннен сразу. Сөйтіп 10 минуттан кейін келді, өркен ағай кеп, сіздерге үй береміз деді. Жыладық сол кезде қуанып.
рахмет бәрі. Сенген жоқ негіз. Ауыл азаматтары осы баспананы сыйлау үшін бас аяғы 10 миллион теңге жинапты. Одан қалды әрлі ұсақты жұмыстарын асарлата бітіріп беріп, үлкен дастархан жайып, Құранда оқытты. Абдуллаевтар отбасын құттықтау үшін ел ағалары мен ардагер ұстаздар арнайы келген. Осы жиын барысында ең бірінші екі мақсатты алға қойдық. Бірінші осы мұқтаж жанға үйді жайды тауып дайындау, екінші мақсат сол үйді мұқтаж жанды іздестіру. Сол екі барыста жұмыс істедік. Аллаға шүкір, балдар атсалысты 100% барлықтарына Алла разы болсын. Мұндай игі амал ауыл тұрғындары үшін дәстүрге айналған, тіпті жақсылық жасау әр жылдың түлектері үшін эстафета секілді. Биыл 2004 жылғы түлектер қайырымдылық жасаса, келер жылғы кезек 2005 жылғы түлектерді. Нұрдәулет Сыздық, Әбдішүкір Талипов, Түркістан 24. Сыңғырла соңғы қоңырау. Түркістан қаласындағы Майша Әбенов атындағы жалпы орта мектептің түлектері үлкен өмірге қадам басты. Мұнда 68 оқушы мектеп бітірді. Оның бесеуі алтын белгіге жете өздік аттестатқа үміткер. Олар 11 жыл бойы білім нәрімен сусындатқан ұстаздарын алғыс айтып, үміттерін ақтауға ұмтылатындарын жеткізді. Одан бөлек мектепті 20 жыл бұрын бітірген түлектерді арнайы келіп, биылғы оқу бітірушілерге ақ жол тілеп, кітап сыйлады. Майша Әбенова мектебінің 70-ге жуық оқушысы әнеміне түлеп ұшпақ. Олар мектеп өмірін білім алумен өткізді. Биылғы оқу жылы олар үшін жемісті болды, дейді мектеп ұжымы. Жыл сайын үздіктер қатарынан көрінетін білім ұясына айтыскер ақын Бегарыс Шойбеков, қалалық мәслихат хатшысы Ғаппар Сәрсенбаев сынды ел ағалары арнайы келіп оқушыларға сәттілік тіледі. Құдай қаласа жоғары орындардан да қызбек таңдап сапарда шыққан тұрған жағдайларымыз бар. Құдай қаласа қай жерде жүрсеңіздер де аман болыңыздар. Сіздердің әрбір жеткен жетістіктеріңізге, асқан ашуларыңызға ата-ана мен ұстаздар қуанып отырған жағдайға жеткізіңіздер. Оқу бітіргендеріне 20 жыл болған түлектер ұстаздарға алғыс айтуға арнайы келген. Сондай-ақ биыл түлеп ұшқалы тұрған оқушыларға қаламгер Марина Әлімханқызының мамандық пен жар таңдаудан қателеспе атты жаңа туындысын сыйға тартты. Бүгін біз 2004 жылға бітірген түлектер бүгін мектебімізге келіп, қуанып ұстаздарымызға алғысымызды айтып, мына елімізге қызмет еткен азаматтармен бірге дидарласып, жақсы қуанып қайтып атқан жайымыз бар. Рахмет. Бүгін біз осы шәкірттерге өте керекті мағлұмат деп, Марина ханымның мамандық пен жар таңдау мәселесінде қателеспеу деген жастарға үлгі көрсеткен кітабын бүгін біз осы жас мектебімізде ұшып атқан түлектерге біз насихат ретінде тараттық. Салтанатты жиында үздік оқушылар марапатталды. Соңғы қоңырау салтанаты концертке ұласып, оқушылар мектеп қабырғасындағы соңғы күндерін есте қаларлықтай қылып өткізді. Әлия Мұхтарқызы, Талғат Елубеков, Түркістан 24. Биыл Түркістан облысында 32306 оқушы 11-ші сыныпты бітірді. Оның 1727-сі алтын белгіге үміткер, ал үздік аттестатқа 2466-сы ие. Сондай-ақ ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысуға 27340 оқушы өтінім білдірген. Бұл білім ошағында биыл 75 жас жаңа өмірге қанат қағуда. Түлектер толқып та, қорқып та жүр. Білімді түлектер бір-бірінен асып тұр. Себебі ұлттық бірыңғай тестілеуден Түркістан бойынша жоғары бал иегері осы мектепте оқиды. Бізде оқушыларымыз әртүрлі сайыстар мен олимпиадалардың жүлдегерлері атанды. Наурыз ұбытсы бойынша ең жоғары нәтиже көрсеткен Ролан Мұхаммед Амин 140 балдан 138 бал жинады. Жалпы біздің мектеп тек ұбытымен ғана шектеліп қоймай, сонымен бірге балаға құндылықтар, тәрбие, құндылықтары бойына сіңдіреді. Екі жыл бұрын ашылған мектепте 134 оқушы білім алса, 24 мұғалім ұстаздық етеді. Түлектердің төртеуі алтын белгі, 12 шәкірт үздік аттестатқа үміткер. Соңғы қоңырау күнімен мектеп бітіруші түлектерді, мұғалімдерді, мектеп басшыларын, ата-аналарын, сонымен қатар келуші қонақтарды бүгінгі қуанышпен шын жүректен құттықтаймын. Тардай болып кіріп, таудай болып шығып отырған балапандарымызға тілейтінім, әрдайым қадамдары оңынан болсын. Өмір атты теңізде ең бақытты жолаушы болып жүзе берсін. Шаһар оқушылары білім бәсекесінен де қалыс қалған емес. Мәселен, республикалық жарыста 144 оқушы жүлдемен оралды. Нәтижесінде республикалық олимпиадаға қатысушы командалардың рейтингі бойынша Түркістан облысы екінші орында. Шынар Әділханқызы, Талғат Елубеков, Рамазан Оспан, Түркістан 24.
Жахан жаңалықтарына ойыссақ, Үндістан астанасында балабақша өртеніп кетті. Тілсіз жау жеті бүлдіршінің өмірін жалмады. Оның бесеуі түтінге тұншығып, ауруханаға жеткен соң жан тапсырған. Құтқарушылары бірнеше баланы ең жақын жердегі ауруханаға жеткізіп үлгерген. Делидің шығысындағы бөбекжайдың неден өртенгені қазір анықталып жатыр. Осыдан бірнеше күн бұрын Гуджарат штатындағы ойынса орталығы да өртке оранып 27 жан опат болған еді. Жалпы Үндістанда қауіпсіздік талаптарының сақталмауынан ғимараттар жиі өртенеді. Сеулде Азиядағы үш алпауыт елдің басшылары кездесіп жатыр. Оңтүстік Корея астанасына Қытай мен Жапония мемлекеттерінің лауазымды тұлғалары келген. Үш жақты келіссөздер жүргізілген саммитте стратегиялық байланысты дамыту, экономикалық қарым-қатынас, сауда-саттық жолдарын кеңейту мәселесі қаралуда. Саммиттің бүгін екінші күні. Оған Азияның алпауыт елдерінің атынан Корея президенті Юн Сок Йоль, Қытай мемлекеттік кеңесінің премьері Ли Цзян, Жапония премьер-министрі Фумио Кисида қатысуда. Күн тәртібінде 6 бағыт бар, оның ішінде денсаулық сақтау, ғылым мен технология. Экологияны дамытуы, табиғи апаттардың алдын алу секілді өзекті мәселелер де қалыс қалмаған. Үш жақты саммит соңғы рет жаһанды жаулаған пандемиядан бұрын өткен еді. Литвадағы президент сайлауының нәтижесі бойынша саяси өзгеріс бола қоймады. Екі турдың қорытындысы бойынша қазіргі мемлекет басшысы Гитанас Наусада жеңіске жетті. Ол 75% дауыс жинаған, ал оның қарсыласы Ингриде Симоните небәрі 23% дауысқа ие болған. Бұл қос қарсылас осыдан 5 жыл бұрынғы саяси науқанда да сайысқа түскен еді. Айта кетейік, Литва парламенттік республика, сондықтан президенттің мүмкіндігі айтарлықтай шектелген. Президенттің заң шығару құқығы бар, сондай-ақ парламент бекіткен заңдарға өзгерістер ұсыналат. Ел жаңалықтарына оралайық, Түркістанда ерекше көрме өтіп жатыр. Ерекшелігі сол, көрмеге мүмкіндігі шектеулі жастардың қолынан шыққан бұйымдар қойылған. Оны тамашалау үшін Конгресс холл көпсалалы кешеніне келсеңіз болады. Ал дәл қазір ол жерде біздің әріптесіміз Назым Қайратқызы да жүр. Назым, сіз эфирдесіз, кіл мықтыдан кім мықтыны қалай анықтайды екен, көрме қалай өтіп жатыр, өзіңіз айтып берсеңіз. Назым? Рахмет, студия қайырлы күн, құрметті көрермен, ел іші өнер кеніші дегенімізде Түркістан облысы дарынды және талантты жастарға бай екеніне тағы бір мәрте куә болып отырмыз. Көріп тұрғандарыңыздай, бүгінгі көрмеге түрлі материалдардан, нақтырақ айтқанда киізден, ағаштан, сүйектен, гипстен жасалған түрлі техникамен орындалған бұйымдар арнайы қойылып отыр екен. Бұның барлығын айта кетер ерекшелігі Түркістан облысының түкпір-түкпірінен келген мүмкіндігі шексіз жандардың қолмен жасалған. Айта кетсек, бүгінгі шараға Түркістан облыстық жастар ресурстық орталығы мен шаңырақ жастар бірлестігі мұрындық болып отыр екен. Негізгі мақсатымыз аймақтағы дарынды талантты жастарды анықтап, олардың ары қарай да дамуына өз үлесімізді қосу болып тұр дейді олар. Жалпы айта кетсек, бүгінгі шараға арнайы елордадан Қазақстан республикасының суретшілер одағынан, дизайнерлер одағынан және де қолөнер шеберлерінің одағынан арнайы меймандар шақырылған. Олар осы көрмедегі барлық туындыларды өздері көріп өтіп, оларға өз бағасын беретін болады. Айта кетсек, бұл көрмеге келген әр азамат өздері бұл туындыны қолмен ұстап, көзбен көріп қана қоймай, оны өзі сатып алса да болады. Дәл қазір менің жанымда осы көрмені ұйымдастыруға өз септігін тигізген Түркістан облыстық қоғамдық даму басқармасы басшысының орынбасары Нұрсұлтан мырза тұр. Қайырлы күн, Нұрсұлтан мырза. Бүгінгі іс-шара жайлы толығырақ айтып берсеңіз, басты мақсаты не еді? Қайырлы күн. Ана өздеріңіз көріп отқандай, бізде жастар орталығы ресурстық орталығымен шаңырақ қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен өтіп жатқан іс-шара. Бұған облысымыздың мүмкіндігі шексіз жаңа балдардың қолөнер қылқалам шеберлер келіп отыр. Жалпы 17 облыс қаланың, жалпы 17 аудан қаланың 60-тан астам қатысушы келіп, осында өздерінің жаңағыдай суреттері бар, тоқыма, жаңағыдай ағаш бұйымдары бар, немесе жаңағыдай енді ас, күріш дейміз жаңағыдай, сондай дүниелерден жасалған өздерінің бұйымдарын, суреттерін көрмеге алып келді.
аталған көрме бүгін кешке дейін осында өтеді. Аталған біздің іс-шара өзі жыл сайын дәстүрлі түрде жүргізіледі. Және алдағы таңда өз жалғасын табады. Осы мүмкіндігі шексіз балдардың арғарай мотивациялау мақсатында өздерін осы қолөнер шеберіне арғарай дамытуына. Жақсы, көп рахмет. Айта кетерлігі, Түркістан облысында барлығы 97 мың азамат мүмкіндігі шектеулі ретінде тіркелген екен. Бұл дегеніміз облыс халқының 4.6% жалпы ел аумағындағы халықтың 14% құрайды екен. Студия мендегі бар ақпарат әзірге осы, сөз тізгіні өздеріңізде. Құнды ақпараттарың үшін рахмет. Құрметті көрермен, бізде осымен қазірге келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Жаңалық күтіңіздер.